Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге қарапайым кәдімгі самсаның жасалу жолымен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге ең алдымен ыдысқа суды құйып аламыз, және де оның үстінен жұмыртқаны жарып алу қажет. Және тұзды саламыз. Осының барлығын қолмен араластырып аламыз. Тұзын өздеріңіз татымына қарай көресіздер дәмін. Содан соң ұнымызды саламыз. Ұнды да мөлшерімен саламыз, осылай араластырып аламыз. Керегінше ұнын салып отырамыз тағы да, және де орташа жұмсақтықтағы қамыр жасап аламыз. Міне қамырымыз дайын болды. Енді бұны целлофанға немесе пищевой пленкаға салып 15-20 минутқа тындырып қоямыз. Енді 15-20 минуттан кейін қамырымызды алып, осылай астына ұн сеуіп, жайып аламыз қамырды. Қатты жұқа емес, қалың емес, орташа етіп жайып аламыз. Керегінше ұн сеуіп отырамыз осылай. Міне қамырымызды жайып болдық. Енді осылай майды ерітіп, ортасына жағып шығамыз. Қалған майларыңызды істете берсеңіздер болады. Мен осылай кесочканың көмегімен барлық жағына жағып шығамын. Толықтай жағып шықтық. Енді осылай орап аламыз. Барлығын орадық. Енді осыны біраз уақытқа қойып қоямыз. Бір жарты сағатқа. Енді начинкасын дайындап аламыз. Ішіне қосатын салмасын. Мен начинкасын асқабақпен жасадым. Пиязды майдалап алдым, одан асқабақты майдаладым. Содан соң картошканы майдалап алдым. Және де құйрық май қостым мен. Сочный әдемі болсын деп. Енді дәміне қарай тұз, бұрыш қосып аламыз. Және де осының барлығын араластырып аламыз. Қолмен немесе осылай қасықпен араластыра бересіздер. Жақсылап араластырамыз. Пияздары астында қалып кетпес үшін толықтай араластырасыздар. Міне біздің салмамыз дайын болды. Енді мына қамырымызды алып, ішіндегі майлары кішкене сіңді. Осылай кесіп шығамыз. Сіздер өз қалаларыңыз бойынша бұдан да үлкендеу қылып кессеңіздер болады. Мен балдарға жеуге ыңғайлы болсын деп осындай кішкентай бөліктерге бөліп шықтым. Енді осылай барлығын ұн сеуіп жайып аламыз. Қатты жұқа болып кетпесін, орташа етіп жаямыз бұны да. Міне ортасы осылай ашылып жатса, қайта жабыстырып қоямыз. Міне осылай барлығын бірдей ғып жайып, содан кейін барып салмасын саламыз. Салмасында бірдей етіп барлығына салып шығамыз. Содан кейін барып өздеріңіз қалаларыңыз бойынша қалаған формада түйіп аласыздар.
Мен осылай үшбұрыштап және де өріп и домалақтап жасадым. Сіздер өз қалаларыңыз бойынша қалаған формаларыңызды жасай бересіздер. Осылай барлығын түйіп шығамыз да, одан кейін 220-250 градуста беті қызарып, әдемі болып піскенше пісіріп аламыз духовкада. Бетіне жұмыртқаның сарысын жағамыз. Және де мен күнжіт сеуіп шықтым бетіне. Немесе мак сеуіп шықсаңыздар да болады. Егер ұнатпасаңыздар, ешқайсысын қолданбасаңыздар да болады. Міне самсаларымыз пісіп шықты. Өте дәмді, әп-әдемі. Сіздер де жасап көріңіздер.